Кыргыз Республикасының Шаршен Термечиков атындағы Шу облыстық Кыргыз драма театры өнер сапармен Батыс Қазақстан облысында жүр. Олар осындағы облыстық қазақ драма театрында мемлекеттік сыйлықтың егері жазушы драматург Сәбит Досановтың Жан Руан драмасын сахналады. Бұл аталған Кыргыз театры өнерпаздарының Ақжайық өңіріне жасаған алғашқы сапар екен. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Пьесадағы оқиғалар негізінен исі қазаққа белгілі 1986 жылғы желтоқсан көтерілісі арқылы өрбейді. Ондағы ең басты кейіпкер әрине халық қаһарманы Қайрат Рысқұлбеков. Онда қазақтың осы бір қайсар перзентінің образы арқылы қазақ жастарының бүкіл бір елдің тағдыры тәлкекке түскен шақта бас көтерген ұлттық рухы мен тәуелсіздік жолындағы ерлік істері баяндалады. Қайраттың рөлін үміт сыйлығының иегері, Қырғыздың болашағынан үлкен үміт күттіретін жас актерларының бірі Бақытбек Нұрматұлы ойнады. Бұл рөлді ойнаған Майбай Бақтұлымын. Ушыл рөлмен мен елі де көрдім, жер де көрдім. Қазақстанның көп сахнасында ойнадым. Мен Құдайға шүгір, елді жаман қабыл алған жоқ, жақсы еле. Ұнанып жатыр. Мынау жер бетінде қой қайтарған қазақтан басқа халық жоқ деген. Қазақ қой емес, ойнамақ. Алатаудың қос бауырайын жайлап, қоңсы қонып, ауылы аралас, қойы қоралас жатқан қазақ қырғыздың басынан өткен тәлкекті тағдыры да ұқсас. 1986 жылғы желтоқсан көтерілісі кезінде қазақ жастарының бойындағы намыс оты мұзда алау болып жалындады. Сол арқылы кеңестік құрсау мен бұғаудан бұлқынып шығып, ата бабаларымыз ғасырлар бойы армандаған азаттыққа, тәуелсіздікке қол жеткіздік. Ал Қырғызстанда 2010 жылдың 7 сәуірінде болған тарихта екінші қырғыз революциясы деген атпен қалған оқиғада осыған ұқсас. Онда да жүздеген адам қаза тапты. Біздің 7 апрельге қарата жазылған материал жоқ болғандықтан іздеп отырып бізге қандайдыр мындай тілектеш мындай ойлары да тура келген оқиясы дағы бізге оқшош бір спектакль мына пьесаны таптық. Бұл Досановтың желтоқсан бойынша жазған оқиясы екен да пьесасы екен. Ошон үчүн бізде пьеса болгондуктан ошол пьеса бізге лайыктуу көрүп дагы ошону біз өзүбүздүн сахнада жаратканбыз. Бүгүнкү койлам өтө керемет болду. Өзүм эрекше бир асер алдым. Болочокто мындай жагдай болмасын деп тилеймин. Осы тәуелсіздігімізді алуға көп көмек тиді. Сондықтан осындай батыр ағаларымызды, апаларымызды құрмет тұтамыз. Иә, оралдық көрермен бұл қойылымды жылы қабылдады. Біз ел тәуелсіздігінің қазақ жастарының қанымен, қыршын кеткен сол қайраттардың жанымен келгенін тағы бір ұғынып, жан тәнімізбен сезініп қайттық. Жастарды өз елінің патриоты болуға үндейтін, қасиетті де өте қастерлі ұғым тәуелсіздікті бағалай білуге шақыратын тамаша қойылым екен деп тарқасты оралдық көрермен. Ардақ Айбарұлы, Руслан Ғазезов, Қанат Махмұтов, Оралдан.